Баршаңызға сәлем достар. Бүгін біз сіздермен шоколадты пончик дайындайтын боламыз. Сіздер де видеоны соңына дейін қарап, менімен бірге дайындап көріңіздер. Қамырын дайындау үшін бізге жылы сүт, ұн, жұмыртқа, ерітілген сары май, қант және де ашытқы қажет. Алдымен сүтке қант, дәміне қарай жарты шай қасық тұз және де ашытқымызды салып араластырамыз. Оның үстінен жұмыртқамызды және де ерітілген сары майымызды салып тағы да араластырамыз. Барлығын араластырып болғаннан кейін електен өткізілген ұнымызды жаймен сала отырып, венчикпен араластырып қамыр илейміз. Ұндарыңызды міндетті түрде електен өткізгендеріңіз жөн. Сол кезде пончиктарыңыз керемет болып көтерілетін болады. Мінеки қамырымызды илеп болдық. Енді бетін жауып, жылы жерге 1,5 сағатқа қойып қоямыз. Міне біздің қамырымыз 1,5 сағаттай тұрды. Керемет болып көтерілді, өте жұмсақ. Енді осы қамырымызды алып, 2 бөлікке бөліп аламыз. Бір бөлігін алып, осылай оқтаудың көмегімен жайып шығамыз. Қалыңдығын бауырсаққа қамыр жайған сияқты, не қалың емес, не жұқа емес етіп жайып шығамыз. Жайып болғаннан кейін біз бұны домалақ форманың көмегімен кесетін боламыз. Менде ондай форма болмағандықтан, мен бокалдың көмегімен кесіп аламын. Мінекей осындай бокал. Енді сол бокалымызды алып, осылай 2 қолымызбен басып қамырымызды домалақ қылып ойып шығамыз. Мінекей барлық қамырларымызды ойып алдық. Енді осы қамырларымызды құрғақ ыдысқа салып, бетін жауып 15-20 минутқа қойып қоямыз. Мінекей қамырларымыз 15-20 минуттай тұрды, көтерілді. Енді ортасын осындай дөңгелек етіп тағы да ойып шығамыз. Енді осы дайын болған қамырларымызды қызып тұрған майда 2 бетін аунатып пісіріп аламыз. Пончиктарымызды пісіріп алдық. Енді бетіндегі шоколадын дайындайтын боламыз. Ол үшін сары майымыз бен шоколадымызды газдың жай отында немесе микроволновкада ерітіп аламыз. Ерітіп болғаннан кейін міндетті түрде суытып барып жағыңыздар. Мінекей видеода көрсетілгендей пончиктарымызды осылай шоколадқа батырып жағамыз. Пончиктарымыздың бетін кез келген өз қалауларыңыз бойынша сәндесеңіздер болады. Сахарный пудрамен сәндесеңіздер болады, сгущенкамен. Менде осындай орехтар үгітілген. Және де кондитерлік дүкендерде сатылатын осындай конфеттер. Мінекей біздің шоколадты пончигіміз дайын. Дәмі өте керемет. Видеоны соңына дейін қарап, маған тіркелуді ұмытпаңыздар. Видеоны соңына дейін көргендеріңіз үшін рахмет. Лайк басуды ұмытпаңыздар. Сіздер де міндетті түрде
дайындап көріңіздер. Сіздерге ұнайды деген үміттемін.